Живописное село Бахчели Белогорского района, а также близлежащие села Текие и Урусходжа до депортации были населены преимущественно крымскими татарами и славились табачными плантациями и садами. Сегодня здесь мало что сохранилось от прежнего облика. Лишь несколько крымско-татарских домов, родник, старинное кладбище в Текие и мечеть в Бахчели, которой более 100 лет. Именно в ней навстречу односельчан собрались выходцы из этих сел. Традиционно встречу начали с молитвы. С каждым годом на встрече односельчан все меньше тех, кто жил в этих местах до депортации. Одна из них – 83-летняя Фатиме Ибраимова. Она родилась в селе Кокташ, но во время войны из-за бомбежек ее семье пришлось бежать в соседнее село Текие. Баба мына бу үйчікті білме, қатып ала, мына бу үйчікті яшағанымыз біз. Енді балалар жәңк бітсе, сон қайтарымыз деген ғарып. А жәңк бітмеді, бізлерін Өзбекстанға қайтардылар. Мен уақыт 3 яшында едім. Өзбекстан Қашқадария облысына түштік. 4 бала, 3 оғлан, 1 қыз едім мен. Анам, бабам. Тиземде бізмен келген еді, чүнкі мында оджа болып жалышайды. Колхозларда жалышын яшағанда бек қорланды. 78-де қайтып келдік. Кокташқа келіп түштік, анам онда яшайды. Мына бүйерге келсем, мен өзім үйіме келгенде етіп тұямын. Хотя кішкене едім, көпші білмей едім, ама мына бұл текені өзім үйім дей деп саяма. Матери Фатиме Бита удалось вернуться в Крым в 1972 году. Она похоронена на старом мусульманском кладбище в селе Текие. Его после депортации крымско-татарского народа сравняли с землей, а все надгробные камни беспощадно снесли бульдозером. Но один чудом уцелел. Бо Эмур Муса оғлы седаметін башташывала. А Эмур Муса Харпабайынка был. Анамын бабасыман ағасы болы. Башташыны чықарма істеділер. Олмадылар чықармаға. Өзбекистандан кеген, бізлер қайтып кеген сон. Біз өзіміз мына бұл екінші башташыны қарпабамызға, Эмір Муса қарпабайға қойдырдық, янында олсынлар деп. Мына о башташ қалған сон. Бо мезарлык да сохранилось. Каждый год выходцы из этих мест, собравшись в родных краях, посещают это старое мусульманское кладбище. Читают молитву, чтут память тех, кто родился здесь, но так и не смог вернуться на родину. Потомки выходцев из сел Бахчели, Текие, Урусходжа, вернувшись на родину предков, вспоминают прошлое. Вдыхают воздух родных мест, общаются с дорогими их сердцу людьми. Озы анам доғыма бейелі. Мында тизелері, алылары, доғыма мында яшағанлар. Женгтен оғынды. Эр вақыт, мына бұл біздер ев алғанда, енді анам озымызын көйге яқын олайық деп, Бахчели көйінде оқыдылар да бейелді келіп. Сон мында келіп, түштік біз 89 сенесі. Дұйғымыз бек яқшы біле, лаф етеміз, тарихын бұл ескітен Қырымда яшаған биталарымыз, қарбаларымыз, анамыз, дуалар япамыз, дұйғы бүйік. Бұйерден мені бабам рахметлі, Битам қарпабам баба тарафтан. Бабам доғма Русходжалы. Но неткенде сон Кокташта яшағаннар. Джен болғанда Кокташын яқа жақта, олар Бөтекиеге. И высылка яққанда Бөтекиені қойден шықылған бабам. Біз шынды Бахчелин қойынды яшаймыз. 73-го года. Мен бек селемен Бөтекие қойын, мен чоқ келемен мында. Бек чоқ туғанларымыз, битам, емжелерім. Встречи с односельчанами с нетерпением ждал Фаик Сейдхалилов. Родные лица, душевные разговоры в его памяти оживили воспоминания о его семье и рассказы родных о родном селе. Бында отсбардане хоранта яшаеде, бах бахчаман ограшеде. Им дутин мен ограшеде. Банда дутин сарайлара али бүгін тұра. Бында баллабан медресе бар еді. Бокойде бір чешме бар. Асырларынен о суынен әле бүгін қулана бар. Бұл көйде доғылды менім анам. О қорантасында бүйік еді, ондан сон 4 тәне қыз қардашы болды. Қартанам 5-ші баланы тапқан вақытынде, о вақытта евде тапа еділер, заражайны олып, рәметлі олды бұнда, и бұны бұл қабырстанда жиылды қартанам, қабғадан ебел. Көрішуіне кегенде, мен не дүйеман, менің тамырым бірде,
Urfadetim bir yerde. Laf etkende şeve bir yerle olsun. Ballarımız, torunlarımız ana тілінде laf etsin деп hareket yapamak. Каждый год, собираясь на встречу односельчан, потомки выходцев из этих мест стремятся сохранить эту добрую традицию. Бу ачайып манзаралы дүлбер еш деп, мына бу кой біз менің еждатларым койыдыр. Бір адет олап қалай атыр, іште әр ел тұршамыз енді бұнда топланмаға. Үч кой, Рус Хожа, Теке ве Бақчайлы койларының сакинлері, іште енді олардың баллары, эвлятлары, іште неселлері топланалар, келелер. Ve inşallah ben belirlesem işte ileride de bu adetini devam etermiz.